Siz мысық тек сүйкімді жануар деп ойлайсыз ба? Бұл өте қате ұғым. Шындығында мысықтар саналы жаратылыс, олар өлімді сезіне алады, емдей алады және сізді басқаруы да мүмкін. Ғалымдар мысықтың мияулауын медициналық құрал ретінде пайдалануға болатынын дәлелдеді. Мысықтың мияулау жиілігі шамамен 150 герцке тең. Бұл сүйектерді біріктіру мен жараларды жазу үшін пайдаланылатын дәл сол жиілік. Мысық өзі иесін таңдайды. Ол үйге келіп, энергиясы қажет болған жерде қалады. Егер ол байланыс сезсе, онда ол әрдайым бірге болады. Мысықтар өз иелерінің эмоционалды жағдайын сезінеді. Олардың иіс сезу органдары 200 миллионнан астам жасушаларды қамтиды, ал адамда бар болғаны 5. Сондықтан мысық стресстік гормондарды ұстап, сіздің эмоцияларыңызды түсінуге қабілетті. Тағы бір қорқынышты факт бар. Мысық өз өлімін сезеді. Егер оның уақыты келсе, ол өз үйін және иесін тастап кетеді. Мысалы, кейбір мәдениеттерде мысықтар өліп бара жатқан адамдардың жанына жатады. Егер мысық кенеттен өлсе, ол өз иесінің қиындықтарын өзімен алып кетті деп саналады. Бірақ тағы бір қорқынышты нәрсе бар. Мысықтар бізден жасырынып тұрған нәрселерді көре алады. Олардың көздері ультрафиолет спектрін қабылдай алады, ал қараңғылықта біз көрмейтін нәрселерді көреді. Егер мысық кенеттен қатып қалғандай болып, шиқылдап немесе бөлменің бос бұрышына қарай қарап тұрса, мүмкін ол бізге көрінбейтін дүниелерді көріп тұр деген сөз. Сонымен мүмкін сіздің мысығыңыз тек жануар ғана емес, ол сіздің өміріңіздің бір бөлшегі шығар. Егер видео ұнаса, лайк басып арнаға тіркел.